Баладан кейінгі шеберім, жан әке, жан жүрегім, самғасам күш қуат демеуім. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда жекжаттар, нағашы жиендер, дос жарандар, кластастар, көршілер. Сіздерді асқар таудай Өміржан әкеміздің 60 жас мерейтойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Той салтанаты 3 мамыр 2024 жылы сағат 18.00-де. Мекен жайымыз Жезқазған қаласы, Алтын Сарай тойханасында өтеді. Ең жақсы адам. Той иелері: жұбайы Мираш, балалары. Шыңына арнадым алғыс тағзым. Келіңіздер, қуанышымызға ортақ болыңыздар.